Шығыс Қазақстан жастары алдағы президент сайлауына Нұр Отан партиясының атынан қазіргі мемлекет басшысының кандидатурасы ұсынылғанын қолдайды. Бұл туралы олар бір толқында атты жастар акциясы барысында мәлімдеді. Өскемен қаласындағы жастар ұйымдары, этномәдени бірлестік өкілдері, студенттер мен түрлі кәсіпорындарда жұмыс істейтін қыз-жігіттер алдымен орталық алаңда флешмоб өткізді. Бұдан соң сахнаға белсенді жастар шығып, Нұр Отан партиясының съезінде қабылданған тарихи шешімді бірауыздан қолдайтындарын айтты. Одан кейін түрлі ұлт өкілдері жиналған қауымға өз өнерлерін паш етті. Ал Азия автозауытының жастары арнайы автошеру өткізді. Аталмыш акция бүгін Өскеменмен қоса Семей, Риддер және Зырян қаласында да ұйымдастырылды. Көктемнің шуақты күнінде барша шығыс қазақстандықтар болып Нұр Отан партиясының Қазақстан Республикасының президенттігіне кандидат ретінде өз елбасымызды Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың енгізу туралы ұсынысын қабыл алып қолдау себебінде жиналдық. Осындай өткізілген шара барысында әрбір қатысушыға аспан түстес көгілдір лента ұсынылды. Бұл лента баршамызға белгілі, достықтың, ынтымақтастықтың кепілі. Ал қабыл алған адамдардың жүрегінен орын тауып, көкірегінде патриот ұлттық сезімін оятады деген сенімдеміз. Кеудесін самал ескен намысты алам, ұрпағын ойлап өткен арыс бабам жалынды жастарының арқасында ұлтымыз өзгелерден қалыспаған. Бұйырып баршаңызға адал нәсіп кетпесін, бәз біреулер араңдашып, нұрлы жол баршамызға нұрын төгіп, жасасын Қазақстан, алға басып.